Облыстық әкімдікте өткізілген аппарат кеңесінде Қазақстан Республикасы президентінің әділетті Қазақстан бәріміз және әрқайсымыз үшін қазір және әрдайым сайлауалды бағдарламасының орындалуы туралы күн тәртібінде екі мәселе қаралды. Біріншісі көктемгі далалық жұмыстарға әзірлік барысы және суармалы егістік алқабын ұлғайту. Екіншісі жасыл Қазақстан ұлттық жобасы аясында 2023 жылға жоспарланған елді мекендерде ағаш егу жұмыстары туралы. Быйыл барлық ауыл шаруашылық дақылдарының егіс алқабы 6000 гектарды құрауға тиіс. Ал картоп, көкөніс, бақша дақылдарын 9600 гектарға егу межеленген. Көктемнің ерте келуімен қазір ылғал жабу жұмыстары жүріп жатыр. Қажетті тұқым алынып, дала жұмыстарына қатысатын техникалар дайындалыпты. Дала жұмыстарын қаржыландыру, субсидия төлеу мәселелер шешімін тапқан. Ендігісі арзандатылған бағамен бөлінетін жанар жағармай мәселесі. Облысқа көктемгі дала жұмыстарына 6500 тонна дизел отыны бөлінді. Бұл яғни наурыз айына, сәуір және мамыр маусым айларына. Бұған қосымша 3500 тонна дизел отыны бөлініп жатыр. Қазіргі таңда ауыл шаруашылық тауар өндірушілер дизел отынын алу жұмыстары жүргізілуде. Бағалары Орал қаласынан 211 теңгеге, апарып берген жағдайда транспортымен сол шаруа қожалықтарына жеткізіп беруі 213 теңге. Өңір шаруаларына қажетті дизелдік отынды жеткізуді жүйеге енгізу қажет. Далалық жұмыстар қызғаншақта оған деген тапшылық болмасын. Жанар жағармайдың әр тамшысы есептелсін. Мемлекеттен берілетін көмек ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетпеуі керек. Облыс әкімі басқарма басшысы мен аудан әкімдеріне осыны ескертті. Дизел отыны бөлініп жатыр. Егістік жаңа алқаптарын қазір дайындау жұмыстарына қатаң бақылау алуларыңызды тапсырамын. Біріншіден, екіншіден дизель отыны сол әрбір шаруашылықтың жаңағы иесіне жету керек. Ертең ал талан-таражға түсіп кетпесін, жаңада айттым. Арзан қазір дизель отынын мемлекет беріп қолдау көрсетіп жатыр. Осы арзан отынды дұрыс пайдалануымыз керек. Тиісті жұмсайтын жеріне жұмсауымыз керек, бұл сөзбен айттым. Осыны қатаң бақылауға алыңыздар. Суармалы жерлердің көлемі артатын болады. Өткен жылы барлығы 7383 гектар осындай алқап болса, биыл оған тағы да 1537 гектар қосылады. Осылайша дақылдардың өнімділігін арттыру, нарықты жергілікті өніммен қамтамасыз ету жоспарланған. Су үнемдеу технологиядан кеңінен енгізу арқылы жоғары көрсеткіштерге жету мақсаты тұр. Алайда құнарлы топырақты аудандарда әлі де шешілмеген мәселелер бар. Раздолье-да, Чирус-та. Оның ішіндегі мына су толғанмен де өзіңіз де жақсы білесіз ғой, алдында да аралап өттіңіз, көрдіңіз. Ондағы қазір жерлердің бәрі тайыздаған. Ана илмен бәрі толып қалған. Сол тазалап, ана тереңдетпесе бүгінгі күні оның айналасына бір суармалы жер дайындау бір қиынға соғып отыр. Су жетпей отыр. Жаңа көптеген біздің ана қоймалардың барлығы сол илмен толып қалған. Былай қараса, көктемге қарасақ керемет су келетін сияқты. Ал енді бір екі ай өткеннен кейін, осы әсіресе маусым, шілде айларында әр жерде арал-арал болып ортасынан шығып қалады. Екінші мәселе. Президенттің пәрменін орындау мақсатында 2021-2025 жылдарға арналған Батыс Қазақстан облысы ормандарды молықтыру және орман өсірудің кешенді жоспары бекітілген. Осы аралықта облыста 15096 гектар аумаққа орман дақылдарын отырғызу, 6581 гектарға орман дақылдарын толықтыру жоспарланған. Алайда жоспар жүзеге аспай тұр. 25-ші жылдарға барлығы 10837 гектар жер дайындау жұмыстары жүргізілу жоспарланып, бүгінгі күні 23-ші жылға тек қана 1109 гектар дайын. Оның себебі орман шаруашылық мекемелерінің нашар материалдық техникалық жағдайы болған болатын. Сол себепті жер жырту жоспарынан біз 2 жылға кешігіп келеміз. Қаражаттың жетіспеуі, техникалардың тозуы құр сылтау ғана. Кешенді жоспар жасалғалы 2 жыл өтсе де жұмыс мардымсыз. Жұмысты нақты жүйеге енгізбейінше табысқа қол жеткізу мүмкін емес. Жұмыс істеймін деген адам соған ниет білдіретін болса, көп жұмысты атқаруға. Жұмыс істемеймін деген адамға әртүрлі себеп сылтаулар, осыны есіңізден шығармаңыз. Жақсы. Жоқ нәрсемен де істеді ғой ертеде аталарымыз. Өгіз арбамен жүріп егетін ағаштар дейді. Біз қазір бар техниканы дұрыс пайдаланатын болсақ, сонымен де істеуге болады, құрғар жұмысты. Қайталай айтамын, тек қана техника жоқ, соған жаңа байланысты біз ештеңе жасай алмай отырмыз деген өте қате пікір. Өзіңіздің басыңызда сондай пікір болатын болса, арғай ана қарамағыңыздағы адамдарда сондай пікір болады.
Я техника жоқ деп айттым, басымыз отыра берейік. Ештеңе жоқ. Күн тәртібіндегі екі мәселе бойынша да баяндама тыңдалды. Атқарылған жұмыстар бар, бірақ әлі де ширатуды қажет етеді. Себебі көктемнің әр күні жылғазық, ал біздің өңірдің табиғаты тал теректерді тек көктемде отырғызуға бейімделген. Сондықтан уақыт созбай, бұл бағыттағы жұмыстар толық аяқталуға тиіс. Аппарат кеңесін қорытқан облыс әкімі бұл мәселелер бойынша нақты тапсырмалар берді. Мемлекет басшысының елімізде азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету, соның ішінде көктемгі егіс жұмыстарының уақытылы және сапалы жүргізілуін, суармалы егіс алқаптары мен орман алқаптарын ұлғайту және елді мекендерде көгалдандыру жөніндегі тапсырмаларын өңірімізде бірлесіп атқару үшін барлық біздің қолымызда жағдайымыз бар. Сондықтан да осыны толық пайдаланып, тиісті жұмыстарды жаңағы барлығымыз бірлесіп атқаруымыз керек. Ақболат Мұстажабұлы, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақрап, Ақша жаңалықтары.